Ағайын, мұнда үлкен-үлкен кісілер отыр, жастар отыр. Біз өз көбінше таңғаза музыка, жеңіл таптау, айғай-ұйғай, сол шулап айтқан әндерге үйіріп бара жатқанымыз жасырын емес. Мұны жастарды ешкімде бізге ол қазір ұят әңгіме жастар туралы ғайбат айту. Бірақ шын мәнінде мынау өз елінің әніне, өз елінің мақамына, сазына елтімеген жас, ол французды, үнділікті, ағылшынды естен тандырады деп айта алмаймын. Тек ұлт мәдениеті арқылы дүниежүзілік дәрежеге жететінімізді жастарымыз толық түсінсе екен. Әйтпесе анау болған шырқауды, мынау болған шырқауды әдетке айналдырмаса екен. Міне сіздердің Жәнібектеріңіз бар, қайраттарыңыз бар, Тұрсынғазы сәуле ардақтарыңыз бар. Осы еліктеу солықтау біздің маңдайымызға жазылып қалса да, ағайын, серпілейікші, шығайықшы, қалайықшы өз шеңберімізді, өз биігімізді, өз деңгейімізді. Қазақ халқының деңгейі, биіктігі еш халықтан осал емес. Кеше көрген таба сақал ақсақалдардың қалдырған өсиетін, мәдениетін, өнерін меңгеріп алсақ та, 10 миллион қазақтың махаббатына бөленсек, ешкімнен кем болмаймыз. Анағанда таныс болайық, анағанда танымал болайық, дүниежүзін баурайық деген сорақы уайымды, мен айтам уайым, ол қырақылық, амбиция. Өз халқының көңілінен шықпаған өнер бар, өзге халықтың ардақшысы бола алмайды.